Бәрі ерке тіпті 27-дегі Лұқбектің өзі ерке. Еркелеп тұр, мен білмей қойыншы. Білмей қойыншы, пожалуйста, деп. Не болды, неге? Көңіл күй жоқ па? Көңіл күй жоқ. Біле алмаймын ғой негізі. Жоқ, жақсы білесің ғой, көрдік қой өткенде. Ағашпын ғой. Жоқ, олай айтпа. Білемеймін, пальон білемеймін. Қыздар, жігіттер білемейді ол қазір. Бітті, қатты ма, қатты жігіт сол, қатып қалған күйінде. Не болды, Аружан мен әңгімелерің жараспай жүр ма? Жақсы жарасып жатқан жоқ сияқты, білмеймін. Өз айтатын шығар қазір. Жақсы жарасып жатқан жоқ сияқты дейсің бе? Иә. Неге? Білуім бойынша әлеуметтік желіден көріп отырмыз. Димаш пен төртеуіңіз кездесуге барып жүрсіздер, уақыт бөліп жүр. Білуім бойынша тәтті бәлішін пісіріп, Ұлықбекке алып келіпті, иә? Қатты көңіл бөле алмайтын сияқтымын ғой мен негізі. Сондай болып отыр. А сен не істей аласың жалпы? Білмеймін. Қатты бір істейтін нәрсең бар ма? Мен қатты біле алмаймын. Мен негізі қатты сөйлей алмаймын. Мен қатты қызға көңіл бөле алмайтын сияқтымын. Сондай бір. Иә, ол да бар, ол да бар. Көп, көп жаңағыдай тип қашылғаны. Аружан, шақырайық, иә? Бірге сөйлесейік. Шақырайық. Келіңіз. Аружан, қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Кездесулер болып жатыр ма? Жігіт көңіл бөле алады ма? Бір рет болды. Қайда бардыңыздар? Кеше көрген шығарсыздар. Нет, шет жағасын байқадық. Димаш пен үміткерімен бірге бардық. Ұлықбек негізі өзі жеке кездесуге қорқады ғой, дей ме? Сенің идеяң ба? Бірге отыр? Жоқ, жеке кездесу болғанда мен андай қасаққа кір жүрдім ба, қашып босамай жүрдім, сосын төртеуміз орған кезде білмей қалатын шығар деп ойладым да. Екі күн болды да, бүгін кездесеміз десе келмей болмайтын болды да. Екінші күн тоже солай болды да. И үшінші күні Димаштармен бірге барайық. Сол үшінші күні кездесу кімнің идеясы болды, сол қызық маған. Сенің идеяң болды ау, Димаш шамасы. Менің идеям болды, себебі. Бәсе, бәсе. Бұл әлемде Шалқар, Димаштар болмаса, Ұлықбек мүлдем үйленбей кетеді. Түсінесіздер ме, құрметті көрермен? Сол кездесе алмай жүр, Камила хан, ей, жүр ертең лучше караокеге барайық. Екі адам болып барсаң, кішкене біртүрлі сияқты болды, сонымен 4-5 адам болып барайық, төртеуміз хотя бы ертең. Солай алып шықтың, жүр деп сүйреп. Димаш болмаса не істейтін едік? Димаш болмаса ерке болам ба? Білмеймін, тағы кім бар? Жоқ. Айсажан бар. Ұлықбек жаман позиция сабаған үстіп біреу шақыртып алады да, сосын сол жерде бірдеңе болса, білмеймін, просто Димаш шақырды ол жерге. Мен түк қатысы жоқ. Ол бір ыңғайлы позиция дейсің ғой жалпы. Маған қызығы мынау. Сен не жақсы істей аласың? Сен бізге айтып қойшы, мен мынандай дүниеде жақсымын деп. Өйткені ортаға шыққан сайын мен оны істей алмаймын. Мен оны да істей алмаймын. Мынаны да істей алмаймын. Сен бізге айтып қой, біз соған қарай ыңғайластырайық онда жаңағы жобамызды, сенің кездесулерің, Аружан да қарсы емес сияқты жалпы. Жоқ, өзім ыңғайланамын. Әлеуметтік желіде байқасақ, Ұлықбектің жеке парақшасында мен бренд амбассадорымын, вау және тау деген сөздердің деп қойған екен. Шынымды айтсам, соны көрген кезде кәдімгідей күлген болатынмын. Эфир сыртында сөйлейді де, қалжыңбас, барынша қатысушыларымен жақсы тығыз байланыста араласа алады. Бірақ эфирға келген кезде мүлдем сөйлемейді. Өткенде де бір жаттаған жаңа сөзі бар екен, бірдеме болса ачо дейді. Ал енді видео көрейік. Қайда бардыңыздар, кездесу қалай өтті, одан кейін міндетті түрде сұрайтын боламыз.
кездесу әдемі өткен секілді, я? Слишком әдемі көттің сақты. Тым әдемі. Тым әдемі. Жоқ, енді олай айта алмасын. Тым әдемі. Әдемі деп қоя салу. Я тебя люблю деп айтты ғой. Біреу айтқызған сияқты ғой оны. Кім айтқызды? Жоқ, ондай сөздер өзін жүрегінен шығатты. Өзі қалжыңдай береді сөйтіп. Айта береді. Жиі айтады. Бірақ ондай серьезно айтпайды, просто қалжыңдап айта береді. Аружан, мен сені жақсы көремін. Я? Это жай сөз сияқты айта береді. Кездесуде женушка, женушка дейма бірден. Сондай сөздер айтты ғой. Женушка? Женушка деп. Это все шутка. Камила ханым, айтып кетсем бола ма? Айта ғой. Аружанға айтатын сөзім бар еді. Аружан, сіз деген Ұлықбекке махаббатпен уақытыңызды бөліп, торт пісіріп берген тортыңызды Ұлықбек дәмін көрмей ботаға бере сал. Соған қалай қарайсыз? Ботаға берген жоқ оны. Мен жақ қойдым. Өзі маған айтты. Бағдаулет сөз ботаға. Торттың түрі таныс болды да, и ботаға қарасам, бота торт жеп отыр. Ботадан сұрадым, кім саған берді? Ол айтты, Ұлықбек жемегенсің, маған бере сал. Тура сол, целый торт дәмінде көрмеген. Мен айтып жатырмын да, Аружан сондай махаббатпен уақыт бөлді саған. Жоқ, мен олай жекем Ұлықбекке деп махаббатпен ондай деп айтпай қойыңыздар. Үйге пісірдім, ұстауыз дейсін деп алып шықтым. Мен білетін бәліш негізі кішкентай кесілген. Ол пирог қой, просто, иә. Және Ұлықбекке жеке арнаған бір ғана не еді, қателеспесем. Ұлықбек, ол қалай ботаның... Кеше машинада ұмытып кеттім ба? Жоқ, машинада қалып кеткен болатын. Жаңа бәліш. Ботаға бере салған. И жаңа бота мен бота бағдаулет ішіміз гүлге барған кезде бардачокты ашып қарасам, бота тұр екен да. Сон кім жейді деп прилагать еттім да мен. Бір тәулік бойы тұрды ма сол бардачокты? Кеше түнде қалған, сол таңертең қалып кеткен ғой. Аха. Ашмаған шығар. Торт тұрған сайын дәмі күшті болады ғой, кремісі. Өзің ауыз тимедің бе, дәмін көрмедің бе? Андай жеуге желание болмады пока. Келгені, қыздың жақсы ниеті. Ниеті күшті ғой, бірақ енді жегімге жей алмадым. Кеше айтып жатыр едің ғой сен, білмеймін, тәттіге аллергиям бар деп па бірдеңе деп маған жеті машинада. Ой, Димаш, өтірік бір нәрсе. Жоқ, машинада маған айтты сол. Шынымен ба? Иә, шынымен. Тәттіге аллергиям бар, жейсің ба деген сияқты, жынды ма, саған пісірді ғой. Көргенім бойынша шоколад жеп жүрсің ғой кәдімгідей, Ұлықбек. Жоқ, шынымен де ғой, студия ішінде тәтті жейді. Білмен, кеше маған айтқан сөз сол, машинаның ішінде маған жей салшы деді, мен жемеймін, саған арналған нәрсе ғой дедім, сөйтсем бүгін басқа қатысушылар жеп қойыпты. Оны білгенде өзім жей салатын едім кеше. Неге байлады? Маған сол қызық болып тұр, Ұлықбек. Бәлсі ба? Иә, неге жемедік? Жоқ, Ұлықбек, сен әлде дуаланған деп басқа жігіттер сияқты қорқып жемедің ба? Ондайым жоқ. Сіздерден шығатын шығар, мен шықпайды. Жоқ, Аружан, сізге норма ма? Тоқтаңыз. Сіздерден шығатын шығар болғанда кімнен? Біздің қыздардан шығуы мүмкін ба? Жоқ, ойлары сондай болып тұр ғой. А кімнен шығуы мүмкін ондай? Білмеймін. Аружан, дұрыс түсініңізші, алдында Айжан пісіріп алып келген кезде бір дуалауға байланысты бір мәселелер болып еді кенжеге. Соған байланысты енді тиістіріп айтып отқаны шығар. Жоқ, просто айта салдым. Жоқ, енді әркім өзінен шығады деп айтып келген шығар, өзі істеген. Олар сондай болып тұр ғой, сол үшін айтып жатырмын. Жаман істеген айтып келген. Жоқ, Аружан, мен сізге тиісетін ештеңе айтпаған сияқты едім, мен Ұлықбекке сұрап қойдым просто. Мен де сізге айтқан жоқ. Мен дуалау деген неге білмейдігім шынымды айтсам. Бар сияқты ғой. Бірақ Аружан, сізге қалай сіздің дайындап алып келгеніңізді арнап та, мысалы үшін, альбом қаладыңыз ғой, өзі жеп дәмін татқанын деген сияқты, бірақ желаниясы болмапты, басқа біреулерге бере салыпты, сізге қалай әсер етіп жатыр ол? Оны маған арнайы деп істемеген ғой. Жоқ, әрине. Үйден ауыз тисін деп алып шыққанда енді. Жоқ, ренжіген жоқсыз ба, Аружан, сіз? Енді біліп тұрмын ғой, ұнап отырған жоқ әрине. Ұлықбек, сен кеше стористі салдың ғой, стористі сен өз аузынан шықты. Аружан маған өз уақытын бөліп, қолымен торт пісіріп ал кеп берді маған. Сен айтып жатырсың, қандай керемет қыз деп. Енді қандай керемет қыз деп соны ботаға бере салып тұрсың ба? Дәмінде көрмей. Жеуге ұмытып кеткенмісің кінәлі енді. Ұлықбек ортаға шыққанда сен активная болып кеттің ба? Үндемей отыр. Активный емес. Мен көргенімді айтып жатырмын. Жаңа ботан жеген көріп қалып соны айтайын дедім. Жоқ, именно Ұлықбек шыққан кезде. Димаш, сұрағы орынды, Камиланың сұрағы орынды. Шынайы ниетпен, жақсы бір үндеумен болашаққа деген, неге енді қыздарда бар ғой сонда кебір кезде өзінің бір тәтті тағамдарды пісіруге ниеттерін көрсетеді ер азаматқа. Ода тұрған ештеңке жоқ. Yeah, сіз... Бірақ желание болмады деп, бір айттың бардачокты бір тәулік бойы жатты деп екі айтып отырсың. Және бота, неге бота деген сұрақта енді ботамен, Камиламен мәселелер талқылануда. Ботамен бағдаулет. Бота, жауап берсең. Мен жауап беремін. Қалай болыпты дәмі? Күшті болыпты, рахмет. Бағдаулет екеуің бөліп жедіңдер ме, өзің жалғыз жедің? Жоқ, Бағдаулет екеуміз бірге бөліп жеді, сосын өзі де келіп, мен де жеймін, мен де жеймін деп таласып қалған өзі де қойды. Ойбай, жаңа бұның аллергиясы бар сияқты еді ғой жігіттің.
Аллергия. Бірде бар, бірде жоқ. Жағдай емес, тоқтаңыздарш. Ашу мотив отсыздар. Сен де ашу мотив отсын, сіз де Аружан. Сіздің де сөздеріңіз, кәдімгідей шамы мотив отыр, қыз баласы ретінде айтайыншы сізге. Камилаға тисесіздер, неге өзіңді биікке көтересің, кімсің сен деп. Мына жерде екінші типаж қыз отыр. Түкте етпейді, барлығы жақсы, кездеспедік па? Жарайды. Тортымды алып кеп берген арнайы тортымды басқа біреулер жеп қойды ма? Жарайды, ничего страшного. Жоқ, мен олай айтып отырмын. Деп арғары айта берсеңіз, сізге ешқашан өз көңілін бөлмейді. Сіз оның шынайы ниетін ешқашан байқамайсыз, түсінесіз бе? Ұлықбек, бір күлетін, қалжыңдайтын нәрсе емес. Сен үшін арнайы алып келді, ол сатып әкелді ме, ол қолдан алып келді ме, бірақ саған арналған бәліш болатын. Неге оны басқа қатысушылар жеп қойды? Бұл сыйластықтың жоқтығы. Маған қыз мүлдем қызық емес, ол маған не алып келді, шаруам жоқ. Мә, сен жейсіш, Димаш. Жоқ, мен жемеймін. Жарайды, онда бар жоқ, сала сал, келесі күні біреу жей салады. Екеуі отырды, давайте сендер жей салыңдар онда. Немқұрайлылық, түсінесің бе? Аружан, қарашы, мен мындамын, Аружан. Мен айтқым келіп отқаны, сен деген енді жақсы ниетпен, кішкен көңілінен шығайын деп жаса алып келдің ғой соны бәлішті. Ұлықбек оған бір көңіл вообще шықпады одан. Оны білесің ба, ондай қыздар көңілінен шықпайды, ол деген тауға баратын қыздарға ғашық болады, тауға баратын қыздардан сразу көңілі шығады да, и сразу сондай қызға ғашық болатын жігіттердің бірі. Мен байқаған бойынша оңтүстіктің жігіттері негізі ондай емес те болған. Зачем солтүстік бөліп? Тамақпен алданбайсың да? Зарина. Зачем ұлтқа бөліп, зачем солтүстікті бөліп? Зарина, сен оңтүстікте нең бар сен? Зарина, мына ертең ақ таудың әңгімесін қайта айта қозғай бересіңдер, шаршамадыңдар ма өздерің? Тауға барсам бардым, иә. Жанеля, ғашық боламын деп. Сен айтып отқан жоқпын, мен Ұлықбекті айтып отырмын. Сондай қызға ғашық болады деп, мен Жанель деген жоқпын ғой. Енді мен ғой, мен тауға барған, это даже дурак ғой, ясно. Неге енді тауды қозғамасқа өзі страницасына жазып қойған ғой, таудың амбассадорымын деп. Тау және Уаудың амбассадорымын деп. Сен жазып қойған ғой өзі. Жоқ. Мені араластырмасын етіп, тауды бірет, тау деген тема болды екен, сосын тауды... Жанель, өзі жарилап қойған ол жазғаны сен ваше айтқан жоқ мен. Просто шынымен де біз көрдік қой, көңілінен сондай қыздар сразу шығады да, амнандай тырысып жүрген қыздарға сен ғашық болмайсың. Бітіп, наоборот, сөйлегін кемей жүресің. Ал оңтүстікке байланысты қандай комментария айтқан едің, Зарина? Жоқ, просто мен білген бойынша Шымкенттің жігіттері олар нағыз қазақи, мынандай неге қатты қарап қалғанда салт дәстүрге ұзын киетін қыздарды жақсы көреді, сондайларды сыйлайды. Сендер Шымкенттің қыздар боқтайды, ұрады дейсіңдер де, қазір сыйлап қойсыңдар. Жоқ, наоборот, мен маған ұнайды Шымкенттің жігіттері, олар нағыз қазақи, салт дәстүрді құрметтейтін, бірақ сендер соны керісінше көрсетіп отырсыңдар. Өздерің деген айтасыңдар, бізге жабық киінетін қыздар ондай тәртіпті деп, а өздерің мынандай кокетливо ашық киініп жүретін қыздарға қарайсыңдар, көздерің түседі сондайларға. Қандай қызға қарапмын, жақсы қызға? Қандай жақсы қызға қараппын мен? Мен айтып кетейінші. Жақсы қызға қарамай отырсың деп тұр ғой саған. Қарамай отырмын ғой енді. Ұлықбекке қарамай отырсың. Просто Ұлықбек, қарашы, бұл айтайыншы, енді сен осы жерде, енді жаңағы оңтүстіктің жігіттері деп айтып жатыр ғой, ол сөзінде жаны бар, себебі оңтүстіктің жігіттері салт-дәстүр ұстанып қалған өздері де, сондықтан бүйтіп қалайды қыздарды. Маған келін болатын, үйде ата-анама қарайтын, осылай айтқанын істейтін ақ келін болатын қызды қалаймын деп айтады, инабатты ибал деп айтады да, бірақ неге жаңағыдай ашық киінетін қыздарға, мысалы кімге, Камилаға, Жанельге, Бота сияқты қыздарға неге қарайсыңдар, неге басын ашып айтпайсыңдар? Маған сонда ашық киінетін қыздар ұнайды деп, неге сендер жаңағыдай екі нәрсе айтасыңдар да, маған осындай қыздар керек дейсіңдер, бірақ іс әрекетпен басқаша көрсетесіңдер, неге? Ой, айналайын, қарындасым ол, оңтүстіктің жігіттері деген ол нәрсеге қарайды. Тәте десей, тәте де, қарындасым емес. Ол Ұлықбек тәтем ғой, мен Ұлықбекті білемін ғой. Қара, біріншіден әр адамның өзінің типажы болады. Мен саған қоймадым сұрақты, мен Ұлықбекке қойдым. Неге сондайсыңдар деді? Мен жауап бердім, оңтүстіктің жігіттері деп тұрып айтып отырсың. Ұлықбекке бірақ қойдым, Бағдарбек деп қоймадым. Мен олай айтқан жоқпын, орамалдағы қызды іздеп келдім деп айтқан жоқпын, пақаулышы. И мен жетісайда туылған, мен ол жақта өспегенмін да. Әке ата-анам қарайтын шығар енді, білмеймін, ата-анам мен бірақ мен алып келген қызды қабылдайды да, қандай қыз ұнатсам. И ол мен айтқан жоқпын, юбка киіп аламын ба, ол санасына береді қыздың. Сол үшін қызды бөлген жоқпын мен олай. Сіздер айтып жатырсыздар ғой, қыздардың айтып отқан ойы. Сен өзің оңтүстіктің жігіті болғандықтан, бәлкім менталитетке байланысты дейді Айжан мен Зарина. Қалайтын қызың, жабық киінетін, жалпы болашақта жар ретінде көретін, толықты сондай енді орамал болмаса да, бірақ дегенімен де етегі ұзын дейді. Бірақ қалжыңдасатын,
бір кезесуге барғын келетін, көзін түсетін, алдында да Камила менде, ұнадың дедің, Бота менде бір мәселелер болды. Қыздар қысқа келді. Қыздар айтыңыздар, мойындаңыздар. Соған байланысты сұрақ қойып отыр, неге сондайсың деп. Және осы айтамыз ғой, кішігірім менің байқауым. Айжан, саған бір сұрақ қойғым келіп отыр. Соңғы кездері сенің стилің ерекше өзгеріп бара жатыр. Етегін қысқарып, білмеймін бір жаңа өзгерістер енгізіп, жаңа образдар, барынша бір өте әдемі образдар. Мен мүлдем қарсылығым жоқ ешқандай. Осы өзгерістер бір типажды қыздарға еліктеу мақсатында ма, жоқ әлде ішкі жан дүниеңмен ұзын етекті киімнен алыстау мақсаты болып отыр ма? Қалай айтсам болады, енді мен тіптен былай қысқа кием деп айта алмаймын. Кей кезде қатты қысқа емес, бірақ етегі кішкене қысқалау киімдер киемін, өйткені мен бұрынғы осы 7-ші маусымға жобаға келген кезде өзім салмағым, артық салмағым болды, ол нәрсені мойындаймын. Және артық салмақтан арылғаннан кейін, өзім дене бітіміме көңіл бөлгеннен кейін, кішкене жабысып тұратын киімдер киген жарасатын болғандықтан сол стильді байқап көргім келді. Бірақ мен всегда қысқа кием деген сөзім емес, және ешкімге еліктеу мақсатында емес. Бірақ жаңағы айтқан сөздер ол Ұлықбектің тарапына, өйткені ол сөздер өзінен де болды. Камилаға да жаңа қырындау мақсаты, басқа осы айтып жатқан үш қыздарға қырындау мақсаты болғандықтан неге сондай нәрсе қалайсыңдар деген себепті сұрақ қойдым. Ал мен керісінше ойланып қалдым, Венера ханым, мен де қысқа кимеймін ғой, мүмкін мен де қысқа киіп бастаймын, потому что шынымен де біздің жігіттер қысқа киетін қыздары қатты қарайды. Үндеу жариялайық енді бәріне, сондай үлгі көрсетейік. Ертеңнен бастап барлықтарыңыз қысқа киініп жүрсіздер. Камилаға да мысалы, сен не айтып жатсың? Қалай сонда, сен қазір қызды отырғызып қойып, я мен саған қарамаймын деп бетіне айтып отырсың ба? Қарамаймын деп айтқан жоқпын ба? Қыста киім киген. Айттың ғой жаңағыны. Я қарап отқан жоқпын. Қалай? Қасыңда жақсы қыз отыр, неге қарамай жатсың дегенге. Я қарамаймын. Я қарап отқан жоқпын. Я мен сондай қыздар қалаймын деп те айтты жаңа бұл. Сыйластық жоқ, мен байқадым. Мен онда ұнатып отырған жоқпын. Просто үндемей отырмын. Қандай қыздарға қарайды екен? Біздің Зарина, Айжан еліктеу мақсаты ма? Білмеймін, Айжан нақты сұрақ жауап берді, ал Зарина ертеңнен бастап қысқа киінем дейді. Үміткер келет деп ойлайсың ба, сол кезде қысқа кисең? Зарин, мен түсінбедім бұл жауапты. Жоқ, басқа қыздарға келіп жатыр ғой, мүмкін маған да келеді. Бірақ Ұлықбекті айтам да, сен ғашық қызбен қарайсың ба? Киім үлгісін өзгертсе, шынымен де жеке өмірінде өзгерістер болады ма? Жарнамадан кейін білеміз. Болып жатқан тақырыптың түйіні мында ғой, қыздардың айтып жатқан ойы мынау. Жігіттер айтасыздар, ұзын киетін, тәрбиелі, инабатты, ибалы, үй тұрмысына жақсы, қыз іздейм дейсіздер. Бірақ шындап келген кезде ондай қыз емес, кәдімгі қысқа киетін, өзіне қарап қалған, жаңағы сұлулық салондарынан шықпайтын, запростар үлкен қыздарға қарайсыздар. А неге жігіттер шындықты айтпайсыздар? Маған мынандай қыз керек деп, екі сөйлегенше деп жатыр да, мысалға Айжанның да айтып жатқанын мен түсініп жатырмын. Болдым ғой мен мысалға, иә, кенже мен ара қатынаста. Тамағымды жасап келдім, бір жақсы қыз болуға тырыстым, барымды салдым. Бірақ не істеді? Жігітке мен ұнаған жоқпын. А жігітке қандай қыздар ұнайды? Кенжеге қандай қыздар ұнайды? Есімізге түсірейік. Жанель сияқты. Жанеля бар, Мәриям, жаман қыздар деп тұрған жоқпыз. Өз-өздеріне қарап қалған. Бірінші орында оларға барып тамақ істеу емес, сұлулық салонына барып келу мысалға. Аружан қарамай ма өз-өзіне емес. Тағы да тақырыптың бұрмалануы болып жатыр. Әп әдемі қыз, сұлу өте. Бірақ жақсы ыңғайлы қыз ретінде көрсетіп жатыр. Керісінше. Тамағын жаңағы бәлішін бір алып келіп, көңілін бөліп, ал жігіттерге ұнамайды. Неге екі сөйлейсіңдер деген сөз ғой, ойларың. Дұрыс па? Иә, мында мен айтқым келіп тұр, қыздардың бір жаны бар айтып жатқан. Мен қазір бәл қыздар осы жерде қыздар туралы айтып жатқан жоқ, бірақ та өмірде уже ұлдарды тамақпен, уборкамен қарата алмайсың. Тек қана, грубо говоря, төсекпен ғана қаратады көбінесе қыздар. Мен осы жерде қыздарды айтып отқан жоқ, бірақ та шынымен өмірде сондай ғой, былай қатты былай айтпақ қояйық. Былай білетін болсам, осы жердегі қыздар қазір айтып жатыр, ашық киіне бастаймын деп жатыр, иә. Бұрын соңды бізде Бота, Айжан орамалды қыздар болған еді. Орамалдарын шешіп тастады. Тоқта, кім? Бота мен Айжан орамал киіп көрген секілді болған еді. Қазір уже
Орман болғанда хиджап тұрып айтып тұрсын ба кәдімгідей? Өздері біледі. Болды ма не? Болды, Айжан? Мен үйтіп, кейіп ұзақ жүрген жоқ. Мен кейіп көргем жағына, оны кейіп көруге болмай ма? Мен кейіп алып, ол нәрселер жасап жүрген жоқ. Қанша уақыт кейгенсің? Ұзақ емес, кішкене ғана. Кішкене ғана менде айта өтейін шо жерде? Қаз, ботададан бірінші сұрап алайық. Жоқ, мен кейіп көргенмін, бірақ кейіп жүрмегенмін. Я, бір намазда болғанмын, бірақ хиджапта именно жүрмегенмін. Қанша уақыт болды? Әлі оқып жүрген кезімде, колледж кезімде. Бота, шындықты айтып отырсың ба? Намаз оқыдым дедің. Хиджап кимедім дедің. Нет, басында кидім. Басында кидің. Қанша уақыт? Жазғы демалыс уақытысында кидім. Сосын обратно колледжге бардым. Сол кезде көп жиналыстар болып кетті. Шамамен? Оқудан шығарамыз деп. Екі айдай шамасында кидім. Сосын... Екі айдай шамасында енді көшеге шығып, өзінің бір күнделікті өмір салтыңды жалғастырып жүрдің ғой сол хиджаппен. Жоқ, ойыншық болып кетті ма не? Соншама бота, соншама жеңілдікпен қарайсың ғой ондай затқа. Шешуге не түрткі болды? Не себеп болды? Мен оқудан шығаратын болды. Қайта-қайта көп жиналыстар жасай берді. Сосын басында үйімдегілер негізі қолдайтын, шешпеймін деп айтқан кезімде. Потом соңында әкем қатты шаршап кетті, жиналыстарға келе беріп, сосын айтты, шешесің, либо оқудан шығарса шығарсын, білгенін істе деп айтты. Сосын шештім. Айжан? Мен мына жерде жаңа нәзік айтып жатыр ғой енді. Екеуі де кейіп шешіп тастаған деп. Бұл жерде ешқандай факт жоқ. Мен өз аузыммен айтқан жоқпын, орамал кидім деп. Ол орамал бізде жұмыстың киімі. Яғни мен кондитерде жұмыс жасаймын. Бізде общепитте орамал кигізеді, яғни скафандр ретінде кигізеді, шаш түсіп кетпеу үшін. Сол себепті киілетін ол арнайы жұмыс орнының арнайы киімі. Мен өзім ешқашан орамал тақпағанмын. Жоқ, өз шешімдерін өздерінде ғой, өздерінің өмірлерін, бірақ та факт бойынша. Сен нәзік, сен басқаша айтып жатырсың да, киіп шешіп тастаған деп. Ол нәрсе дұрыс емес. До конца ойымды жеткізбедім. Себебі қазір осындай ұлдар үшін қыздардың ойы өзгеріп жатыр. Даже хиджап кимегенде де ұзын киім киіп жүрген қыздар етектері әрдайым қысқарып бара жатыр. Ұлдарға ұнау үшін, білмеймін, может, ойлап қалған шығарсыңдар, сендерде уже шанс жоқ. Мына Зарина айтып отқандай, Айжан айтып отқан шанс жоқ шығар, уже жігітті кездестіруге сол себептен уже етектерін қысқартып жатсыңдар. Оны қаратып алу орнында. Сол себепті Венера ханға сытырыңдар, сол себепті мен еліктемей тұрып, қазір Ұлықбекте нақтылай кеткім келіп тұр. Сен сондай осылай ашық киініп жүрген қыздарға ғашықтық көзбен қарайсың ба, әлде дос ретінде қарайсың ба? Мына сөздерің бәрі негізі кімге тиіп жатқан жоқ шығар, Аружанға ол ашық киініп жатқан жоқ қой, а? Ол емес қой. Камила ханым, жоқ, Аружан қатысты емес бұл жерде. Басым қатып кетті негізі. Жоқ, былай ғой, Аружанға қатысы жоқ, және сен Аружанға қарамай отырсың, сол мәселе. Мысалға сен Аружанға сыйластық танытып, я, бұл қыз маған ұнайды десе, бұл тақырып мүлдем ашылмастай еді. Бұл қыз ұнайды ғой негізі, мен ұнамайды деп айтқан жоқ, ол ашық киінетін қыздар ұнайды деген соны айтты. Камила ханым, айтып кетсеңші. Жоқ. Мен айтып кетейінші, жаңа ыңғайлы қыз деп айтып жатырсыз ғой. Камила ханым, айтып кетсең болады ма? Мен сұрақ қойсам болады ма, я, Камила? Бір секунд. Ұлықбек, Аружанмен таныстық барысында өзге қыздарға біреуіне қоңырау шалып па едің? Аружанмен таныстық барысында? Аружанмен таныстық барысында. Жоқ, шалман. Ұлықбек? Ұлықбек шындығын қашан айтып еді, Венера жаңа. Әлі де сенімді болып отырмын, шындық айтады ма деп? Жоқ. Болған жоқ? Болған жоқ. Осы жерде, Камила, жарайды деп айта салайын мен. Я, Ұлықбек? Редакция бірдеңе білетін сияқты. Я, және сәті түскенде, сәті келгенде бөлсемін бе? Жоқ, әлде қазір айтайын ба? Былай жасайықшы. А қоңырау кімге шалынды, сол кісі айтсын? Қоңырау кімге шалынды, сол кісі айтады ма деген сұрақ. Сен ғой. Сен қайдан өткенін мен білемін. Екеулердің жалпы қалай сөйлесесіңдер. Қалай? Және жай ғана емес. Сен кеше ғана пайдам білесіз. Басқаша сөйлеседі. Екеу пара сияқты. Бот айтады, сен қашан редакцияға барып айтасың. Мені жақсы көретініңді, екеуміз қашан жұп боламыз деп. Жоқ, мен оны андай мақсатта айтам, бірлет айтты ғой, кім Жанель ортада отырған кезде бота мен қандышты редакцияға бар деп сөйме айтам да, каждый раз соны тисіп айтам да. Қазір бота. Мен саған тоқташ айта сөйінші. Типа, редакцияға қашан барасын сөймен деп, мен жайғана. Мен Камиланың өзіне де айттым, мен сен жақсы көремді. Онда мен сен жақсы көремді. Жоқ, Камила, мұнда сен қызғанып отырсың ба? Мен түсінбедім, то бір Аружанға кіресің, қазір ботаға кіріп отырсың, сен қайдан білесің? Мен деген қызғанып жатқан жоқпын, Димаш, аня.
басқа әңгіме ойлап тауып жатқан жоқпын. Ұлықбек сен кімге звондадың деп, мен айтып жатырым, ол бота шығар, себебі бота екеуінің арасында жайғаны әңгіме емес. Я, ол бота. Сен қай жерің түсті? Камила, Ұлықбектің жеке өмірінде болып жатқан жағдайларды... Сен қайдан білесін? Айса жан, ергетін уақыт па қазір? Камила, Ұлықбектің жеке өмірінде болып жатқан жағдайларды сен қайдан білесің? Мен білемін. Венера ханым, мен білмеймін. Просто барлығыз бір жерде отырамыз ғой, сол бар отырғанда әңгімелерін естейміз ғой. Қалжың ретінде де әр қалжыңның шындығы да болады. Алдында қателеспесем, сен маған ұнайсың. Сомнениең бар ма? А чё деп сен Камилаға айтқан едің, дұрыс қой? Да. Оның бәрі по приколу екен, түсініп тұрғой. Ботаның шынайы екен қайдан біліп қойдың? Иә. Мен жай өз ойымды айттым. Не айтамыз? Ойын айтты ғой. Ойын айта берсін. Не айтамыз? Мне кажется, Ұлықбекке керісінше көнетін қыз керек сияқты, өйткені ол мен қолымнан ұсташ, бетінен сүйеш деген сияқты нәрсе айтады да. Қолымнан ұсташ, бетінен сүйеш деп айтады ма? Көбінесе жақындағыс келеді, мен керісінше допускать етпеймін. Ол сол үшін маған типа, сен мен ұнатпайсың ғой, зачем онда тоқтата сал ал деген сияқты айтады да. Мен итаки бұған қуанып, о, Ұлықбек, жалғастырайықшы деп келіп отырған жоқпын әрине. Ол жауапсыз, мүлдем жауапсыз екен. Қызға уақытын айтады, мына жерде мүмкін келем десе, кішкенеден кейін мен келмейтін болдым, давай ертең деп. Уже екі күн сондай болды. Мен маған ондай жігіттер ұнамайды, маған өзіне сенімді. И айтқан уақытында, и план құрып, өзінің уақытында келетін жігіттер ұнайды. Маған бұндай жігіт керек емес. Аружанның айтып отқан сөздері толықтай дұрыс, келісемін. Жауапкершілікке байланысты Ұлықбектің және Камила айтады, нақты қоңырау шалған қыз бота дейді. Бота басын езеп мойындап отыр. Тағы да қандай қыздарға қоңырау шалынды? Және Камила осы ақпараттың барлығын қайдан біледі? Барлығы жарнамадан кейін. Эфир сайын Ұлықбекке қарап осы әнді қоя берсек болады. Ен не істейміз, Ұлықбек? Ботаға хабарласыпсың, түсінуім бойынша мойындап отқан сияқтысыңдар екеуіңіз. Қалай болды, айтып беріңіздер енді. Қайсың айтып бересің? Бота айтып берсін. Хабарласқан сен ғой, не мақсатпен өзің айтсай? Мен айтатын ештеңе жоқ. Бұлар істейтін істі. Жоқ, рас, бота саған хабарласса, мен айтатын едім. Бота айт, не үшін хабарласың? Хабарласқан сен соң. Мен ба? Хабарласқан шығар. Аружан, сіз жалпы қалай қарайсыз дейді. Бірақ қатысушылар редакцияның бар ғой, мына шашының, редакцияның қыздарының шашының бәрін ағартып бітетін болдың, Ұлықбек, сен білесің бе? Мен ой іш жарайды. Ағарды. Қосылды ау деймін, Ұлықбек келгелі, иә, бір екі үш талын байқап тұрмын. Анық айта аламын. Керіп өлтіретін болдың ғой, айтсайшы, не үшін хабарласты? Қатысушылар, айтыңыздаршы, шамамен 15 минут бұрын хабарластың ба қыздарға деген кезде қандай жауап естідім? Жоқ. Енді Ұлықбек. Енді айтқа өз айтсын да, не деп айтқам? Хабарласқан мен, бірақ не айтқам айта берсін, бәрін айтып қойғансың. Сондаған сен, демек хабарластың. Хабарласқан. Қашан? Білмеймін. Ұлықбек. Қашан? Мен памет нашар негізі. Басталды. Памет нашар, мынаны жасай алмай, мынаны түсінбей, мынаны білмеймін, нақты сұрақ. Қашан? Білмеймісім мен сәл. Бір күн бұрын, екі күн бұрын. Қай күн? Айтса ақыр айттың ба? Айтса енді? Мен хабарластым, мен енді айтсай, дәлшіне оған өзім болды. Неге бұл айту керек? Айтқан ол емес қой жалпы. Айтым көп тұран жоқ болды. Неге? Сол кезде айта алдың ғой? Неге қазір айта алмайсың? Айттым болды. Че проблема? Ұлықбек, айтшы өтініш. Қатты қиын болып тұр, айтшы. Айтпай ақ қойшы. Пожалуйста. Айтшы, пожалуйста. Ұлықбек, пожалуйста, айтшы. Айтсай, бота айтсай, ақыр бастадың ба айтсай? Жалын айқыш бәріміз қатысушылар. Ұлықбек, пожалуйста, айтшы. Сен болмасаң күніміз кәдімде қиын болайын деп тұр. Ұлықбек? Білмеймін, жай хабарласқан шығар. Демек, хабарласу болды. Шамамен 1-2-3 күннің көлемінде. Қандай мақсатпен? Үйленеміз ғой деп айттым ғой. Білмеймін, айтпаймын ғой. Бір сөзін нақты айта алмайды. Не серьезный адам ғой. Көрініп тұр.
Улукбек, сен сонда қалай ұялмай, қызармай, қызын алында солай айтып жатырсын, сен жақсы көрем деп айттың ғой. Жоқ, Улукбек. Жақсы көресім дегенде сарказммен айтады, біліп отырмын. Не сарказм, сен сарказммен айта бересің ба? Нормально айтса, осы жерде. Енді сен звондағаның өтірік емес. Сол нәрсені мойындап, жеңілдеп айтсаң, жаңа өзіңнің затыңды істеген затыңды мойындасаң, жазаң жеңілдейді дейді ғой. Сол себепті айту керек мына нәрсені. Сонда халықтың алдындағы жауапкершілікке түкіргенің бар. Жүргізуші жерде сыйлап отқан жоқсың ғой, сен айтсай. Может, сондай жер. Сонда сені қаншама көріп отырған, жақтап жүрген, Ұлықбек негізі жақсы жігіт, өз ойын жеткізе алмайды, Камила ханым, Шах мырза, Венера ханым, қатты сөйлемеңіздер шоған деп бізге жалынып жүрген халықтың бәріне сенің түкіргенің бар, дұрыс па? Өтірік шығар, сонда түкірген жоқпын бірақ, енді өтірік шығар, ондай адам емес шығар. Қандай адам емес шығар? Жоқ, андай сөйлей алмайтын. А сен өзіңе сипаттама берші, қандай адамсың сен? Дальше добиваться это алмайды қыз үшін. Жанельде де солай болды ғой? Мен берсем бола ма? Сипаттама. Ұлықбек отказ бердің ба? Маған жолама десең, болды. Ұлықбек, сіз соны біліп тұрып келдіңіз ғой, енді не үшін ренжіп жатырсыз? Ешкім ешкім нәрсені жасырған жоқ, барлық эфирде болған дүние ғой. Жоқ, мен. Жоқ, Ұлықбек керек кезде добиваться ете алады. Осы жерге келіп сүмірейіп отырады, эфирдің сыртында біреуді тауға шақырады, біреуге бір нәрсе звондайды. Керек болса былықтырып жатқан бәлелер көп, мына жаққа келіп немене жігіт болмай қаласың? Эфирдің сыртында альфа самец болып жүресің ғой? Сүмірейіп тұр, артық сөйлемей қой. Енді шын ғой, енді нақты-нақты сөйлесей. Звондағанда өз басымен звондадың, шақырғанда өз басымен шақырдың, енді неғып жауап бере алмай жатсың? Осы уақытқа дейін, егер де сен сондай сүмірейіп жігіт болмасаң, сен қалай қыздарды қаратып алатын едің? Жанелін өзін қалай қаратып алатын едің? Қаншама жігіт артынан жүгірді, қарата алмадың ғой? Қарата алмадың, сен қарата алдың. Ботаға да звондадың сен. Енді мына жақта дым білмегенде мен ештеңе істей алмаймын, тупой болып отырасың. Жансая. Осы уақытқа дейін де ер балдар дайын білетін шығар, қаншама әскери адамдар, үлкен-үлкен әскери қызмет еткен кісілер. Білмеймін, Ұлықбек, сен қай жерге барып әскери адам болып келгеніңді? Әскери адамдар сен сияқты болмайды, маңқ-маңқ етіп отырмайды мына жерде. Сөзіңе нақты жауап берсейші, не істедің ба? Жоқ, ладно, хотя бы сөйлемей ақ қойшы, жасаған нәрсеңді хотя бы мойындашы. Не деп айтайын енді, айтып отырайын ба соны? Ойлай енді, сен білгеннен кейін сұрап тұр ғой, Венера хандар білгеннен кейін бір рет сұрады. Не деп айтамын мен? Неге енді оны қазір жасырып отырсың, білмеймін деп? Айтқым келіп тұрған жоқ. Жоқ, Ұлықбек, қарашы, мен саған не үшін қыздар үйтіп ашуланып отыр, қарашы, сен реально негізі ботаны жақсы көресің ба? Жоқ. Онда не қылып, мысалы қарашы, онда сен не қылып ондай звондап, жаңағыдай өзіңнің артыңды өзің ашып не істеп отырсың? Егер реально жақсы көрсең, реально жақсы көретінді айт, болды. Осы жерде дәл қазір айт, болды, ода тұрған түк те жоқ. Сен еркексің, ұнап тұр ма саған, конкретно айт. Жоқ, реально жақсы көрмеймін ботаны. Мен де ойламаймын, жақсы көретінді жақсы көрсе айтатындай возможность болды, айтқан жоқ. Ұлықбек, енді барлығымыз үйленуге келдік қой, бәріміз шынайы, мен, например, шынайы күтіп отырым, саған қыз келіп жатыр. Егер жоқ, шынайы түрде айтсайшы, не болып жатқан просто айтасың, оның не қиындығы бар? Әуелі не үшін хабарласқанын біліп алайықшы, біз ақыры білмедік қой. Бота, өзің айтып бересің, Ұлықбек қырсығып отыр әдеттегідей. Жоқ, сұрақ қойғым келіп тұр да, неге қазір мысалы аттан далаға шығып, жоқ, жақсы көрмеймін деп отырсың? Абай, сен сырттаман бөлек әңгіме айтасың ғой, Ұлықбек. Мен сені ұнатамын, жақсы көремін, сөйлесіп көрейікші, өзің айтқандай үйленгім келеді деген әңгімелер айтасың. А неге қазір шынымен де, жарайды, қалжыңмен болса да, ну бірақ қазір неге шынымен аттан далаға шығып отырсың? Сен айттың ғой сол нәрсені. Басында негізі ботаны ұнатқан едім ғой, ең бірінші келген кезде. Сөйтіп білмеймін, өзі андай резко андай араласпай қояды да, араласып кетеді да, жанды ма деп ойланасың ғой. Түсінбей қалдым да, жақындай бер, қыз жақындай берген екен ойланасың ғой. Жаңа бірдеңе ма деп өзің қасыма келіп отырып жүріп үйтпейді, ойладым мен сен бірдеңе бар шығар деп, содан кейін ойладым, сөйтіп айттым, ей шынымен сондай ма деп звондадым мен, осындай осындай, ертең тағы да айсызан сияқты, айсызаннан айырылып қалған қыз сияқты отпайын дедім. Жоқ, ондай бірдеңе емес, бірдеңе айтса не дегеніңді ал. Е, мен сенің қасыңа барып жақындадым осы жерде жүрген кезде. Саған біреу жақындадың деп жатыр ма? Сен хабарластың, айтқандар сенді. Любой жігіттің қасына келіп күліп отырса, енді бірдеңе бар деп ойлайсың ғой, ұнатты маған. Мен барлығы мен Ұлықбектің айтып отқаны былай ғой, Бота, сен өзіңнен басталды бәрі. Сен маған көзіңді қыстың, және мен иә жібімді үздім деп отыр ғой енді былай қарап. Жоқ, мен түсініп отырсың ба? Иә, мен мен айттым еще, редакция отырғызып отқан шығармын осы деймін. Жоқ, олай емес дедім ба, бірдеңе дедім. Мен барлығымен солай қалжыңдасамын, сен өзіңе қабылдағаныңа. Өзі отырып отырмын, екі рет отырып қалдық та. Иә, шынымен де мен де байқағам. Басынан сұрақты қойшы, дұрыс түсінбедім мен. Редакция қалай отырғызып қойды, не дедің? Жоқ, совпадение ма, білмеймін. Қандай совпадение?
сіздерді отырғызатын кісі мен отыр ғой. Мен отырмын ғой, бұл жерде отырғызатын кісі. Венера тура бетіне айтсам. Өзі қалай жаныма екі рет отырып қалды? Неге олай жақын араласып кетті? Неге олай үйтіп сөйлесе бермейді некті? Венера. Бар мәселе менде екен ғой қазір. Ай-ай-ай, байқа қазір Гүлбану мен Бағдаулет қосылып кету мүмкін. Айсажан, білмеймін, бәлкім Жанелді тастап Камиламен қосылып кету мүмкін. Енді жанында отыр ғой, жанында отқандардың бәріне қауіптенейік. Қыздар мен жігіттерді бөліп отырғызайық онда, өз-өздеріне жауап бере алмайды екен ғой бұлар, детский сад. Камила ханым, отырғанда вообще сөйлеспейтін, вообще жоқ болып, ондай не қылмайтын еді. Отырғалы, бірге отырғалы сөйлесіп, там, енді қызым не өз қырындады деп айтқың келіп тұр ма? Қырындады ма, білмеймін енді. Ұлықбек, бәлкім сенің қабылдауың сондай болып отырған шығар? Мен қабылдауым дұрыс емес шығар ондай. Жоқ, Ұлықбек, қарашы. Ұлықбек. Тыныш, Еркебұлан. Қазір құрметті көрермен ренжімейсіздер. Ұлықбек, саған да сұрақ қойғым келіп отыр. Әзілдеп айтып отырмын, Ұлықбек, өтініш айтасың ба деп. Бірақ мен сенің тарапынан сыйластық көріп отырған жоқпын қазір. Неге құрметті көрермен ренжімейсіздер деп айтам, себебі Ұлықбек өте сені халық жақсы көреді Ұлықбек. Оны айту керек, және қолдайтын жерінде қолдайды. Бірақ қазір сенің сыйластығыңды көріп отырған жоқпын. Сені таңдап келген Аружан бар. Бірнеше рет кездесуге ынталанады, сені үміткер ретінде үміттеніп келеді. Дегенімен де бірінші кездесу жоспар бойынша болмайды, екінші кездесу болмайды, үшінші кездесу қастарыңызда тағы да адамдар отырады. Қазіргі таңда мен сұрақ қойып отырмын, хабарласу болды ма деп? Болған жоқ? Yeah. А? Болған жоқ? Не жоқ? Ұлықбек, өз айтсын, қандай мақсатпен болған, естіп отырсың ғой. Мен қазір пародия салу мәселесі емес, бірақ сыйластық ретінде барлық қойған сұрақтарға нақты жауап берсең. Ботаға қандай мақсатмен хабарластың? Енді звандап айттым ғой, осы не айттым өз? Не айттың? Есіме түсіріп алайын да. А? Бота? Жоқ, таныстық. Мен оны басынан ұнатқам ғой, соны енді. Жарайды, басынан бастап. Ұнатып бар ма дедім де, короче, ол айтты. Аружан бар ғой сенде қазір. Ал Ботаның Абылай есімді үміткері бар екенін білеміз бе? Иә, білем. Бұйырса, Бота мен Абылай, құрметті көрермен, бүгін ортада. Ботаның қандай жаңалықтар бар Абылайға байланысты, оны да білеміз. Бәлкім Ұлықбек кері әсерін тигізген шығар ара қатынастарына. А, Бота? Не істеді, хабарласып кездесуге шақырды ма? Иә, хабарласып кездесуге шақырды. Сөйлесіп көрейік деп айтты. Сосын сондай әңгімелер болды, мен қазір таңғалып отырмын да. Сыртта басқа сөйлейсің да, а қазір бүкіл жауапкершілікті менің мойныма асып қойып отырсың да. Сен бас тарттың ба, келістің бе? Жоқ, кездеспеймін, шықпаймын деп айттым. А, сенің есік алдыңа келем деді. Шығып қайтайық, жүріп қайтайық деп айтты, сөйлесейік деп. Сосын мен жоқ дедім. Қашан болды нақты? Сенбі күні ғой деймін. Суббота. Суббота. Мен бекерден бекер айта салдым саған, шығып қайтайық, жүріп қайтайық деп. Мен бекерден бекер өзімен өзім сенің артынан бардым да, ұнатып жүрмін ғой деп айтты айттым ба? Ну енді қай кезден, ну не нәрседен сен сол нәрсені байқадың да, маған хабарласпайтың? Айта берсеші. Мен сенің жанында отқаннан кейін мен сөйлеспей отырамын ба? Ештеңе болған жоқ. Келші, маған эфирден кейін хабарласшы деген бір үндеуін естідің бе? Ботан көзінен бірдеме байқадың ба сол кезде? Жоқ. Сен бүгін Даниярмен сөйлесіп отырсың ба осы отқан кезде? Иә, сөйлесіп отырмын. Данияр сенімен сөйлесіп отыр ма, Бота? Иә, сөйлесіп отыр дейді. Енді қасында отқан адаммен сөйлеседі ғой жалпы. Неге оны сен, бәлкім сенікі дұрыс шығар, мен енді мен толықтай айта алмаймын, араларыңызда қандай әңгіме жүріп жүргенін білмеймін. Сен егер өзі бастады десең, онда дәлелдеп бер. Мен свидетель ретінде айта салайыншы, Камила ханым, шынымен де бір күн емес, неше күнде байқалатыр. Мен де байқалатырмын, Бота Ұлықбекке бір нәрсе бар ма деп. Өткенде келіп, өзі жабысып, өздері жабысады да қыздар, сосын жігіт звондап қалғанда хоп ұстап қалады екен. Редакция барып айта салады, мынау маған звондады деп. Подстава ғой ол, брат. Білмеймін, мынау 100% Ботаны подставы көріп жатырмын саған. Өткенде өзі қалмағын лақтырады да, сен қалмаққа ілінгенде ол маған звондады деп. Сол звондағанда ол саған сұраған, қандай сезіммен че по чем деп, сенде не бар деген. Айсажан, сен қаяқтан білесің? Бәлкім ол қазір осылай атты, оның ала қашып бүкіл жауапкершілікті маған ысырмаған кезде, бәлкім мен чувствам взаимно болатын деді. Сен қайдан білесің? Это твоя подстава, Бота, ты подставляешь его по факту. Қазір Ұлықбекті білесің, сөз айтасың.
дегенде меңзеп отырсың ба? Не айтып отырсың? Жоқ, болатын беді сен қайдан білесің деп айтып отырмын да. Сен қазір подставлять етіп отырсың, бүйтіп отырсың деп айтып отырмын. Айсыз жан, мен де келісіп отырмын. Сенің бойыңнан болды ма шынымен де? Бір ішкінің тарапында, білмеймін, Ұлықбек. Бәріміз байқаймыз ол ота. Я, мен ешқашан отрицать етпеймін всегда. Арнайы жасадың. Жоқ, мен қалжыңдап ойнаймын всегда. Ұлықбек, ал тағы да кіммен қалжыңдайсың осы студияда? Бағдаулетпен қалжыңдасамын. Жоқ, Бота, олай емес, Бота, олай емес. Қазір сен қалмағыңды жауап кештік жігітке атып қой, өзіңді бір періште ретінде көріп отырсың ғой, бірақ қалмақты нақты Ұлықбек емес, сен лақтырында. А сосын Ұлықбек саған звондағанда чопачом, не үшін маған жабысатысың деген сен алдында редакцияға айтып, өзің соны подставлять етіп жатырсың. Соны көріп отырмын тек қана. Сен Ұлықбекте осы жерде қолдағым келіп жатыр, өйткені жоқ, шынымен де қолдап жатырмын, өйткені ол қыздың подставасына беріліп кетті де, сол үшін қазір жаман болып жатыр. Айсажанның нұсқасы ұнап отырған секілді Ұлықбекке. Солай ма? 100%. Дәл солай болды. Дәл солай. Жоқ. Айсажан сөзін жаным жақсы екен, қармақты бота лақтырыпты. Бірақ та не себептен адалдықпен оны шындықпен жасамауға? Тоқтай тұр. Не себептен Ұлықбек, окей, байқады, қызының намегін, барып редакциямен сөйлесті, болды. Редакция айтады ғой, совет береді. Сосын болашақта мүмкін екеуі қосылып кететін шығар. Не себептен үміткері бар? Сыртта кездесіп, сөйлесіп, а потом екеуі қазір жоқ, меніме жоқ емес. Мүмкін болашақтан жібін үзіп жатқан секілді екеулер бір-біріне. Енді Ұлықбек бізге жаңа келген ғой, полностью кіре алмай тұр да, бірақ Бота, сен профессионалның профессионалсың ғой, бәрін білдіріп отырып жатсың ғой қазір. Даже сен по глазам твоим вижу. А сендер не деген ер азаматсыңдар, кәдімгідей манипуляцияға оңай беріле салатын саусақтың ұшымен бүйтіп жүріп, онда сендермен мен бере алмаймын. Кәдімгідей сіз нетуге болады ғой. Ойнауға болады. Ойнауға болады ғой сендермен. Болады, Камила ханым, любой адаммен болады ойнауға. Қазір осы жерде Бота Ұлықбекпен ойнап жатыр. Негізі, иә, мүмкін болған шығар Ботаның тарапынан. Мен де байқағам, даже Шахкер мырзаның сторисінде болған негізі қырыңдаған. Бірақ сен қара, саған да айыз қанша қыздар қырыңдады. Сен неге онда олармен барлығымен сыртта звондап неғымағадың? Сен жігітсің. Дұрыс па? Өзің білесің кімге қарау керек екенін. Күмісай, қарашы, Ұлықбекті білеміз, мені білеміз. Жігіт болып жауап бере алмайды өзіне. Біз енді Ұлықбек енді сондай характер ғой мінезі, ол прямой открытый да, не чё ты хочешь дегенде звонда да. Мен ондай емес, потому что мен хитрый. Я хитра попой. Сол үшін мен алдалмайды да адамдар, я не доверяю никому. Ертең өмірінде ол мен аңқауымды бақтай алмайды. Мен мына жерде тұра тұршы, айта өтейінші, Ұлықбек, саған таңғалып отырмын. Сен өз басыңды өзің қашан алып шығасың? Осы қыздардың ситуациясында, алдыңғы қыздардың ситуациясында Жанелмен де басталған ара қатынаста қыз өзі жабысады да, соңында сен кінәлі емес болып шығады екенсің сенің айтуың бойынша. Мен кінәлі болып шығадым сен. Айжан, жоқ, қызғанбайсың ба? Тұра тұр, бұл ситуацияда. Тұра тұршы, айтып алайын. Немене жағаласып кеттіңдер? Бұл ситуацияда Ботаны жаңағы өзінің тарапынан көрдім дейсің да, сен қашан жауапкершілік аласың? Осы жасқа дейін, 27-ге дейін мен қыз таппандықтан жүрмін дейсің, а осыдан кейін сен тағы да қыз таба аламын деп ойлайсың ба? Осы іс әрекеттерінен кейін мен түсінбеймін. Айжан, қызғанып отырсың ба не? Жоқ, мен қызғанып отырған жоқпын. Ондай менің өзімнің ой пікірімді ғана ашық айтып жатырмын. Қашан өз басыңды өзің алып жүре аласың деген сұрақ қызғануға келмейді. Ұлықбекке деген ішіңде титтей деп осын сезім жоқ. Жоқ. Симпатия жоқ. Жоқ. Ештеңе жоқ. Жоқ. Неге менің? Айжанның айтып жатқаны мына ғой жалпы. Қашан жауапкершілік өз мойныңа аласың? Сендердің жағдайларыңда Шалқарды кінәлі қылып шықты ғой. Шалқар шақырған мен емес, бәрін Шалқар ұйымдастырды деді ғой. Бұл жолы да мен емес, Ботаның өзі маған сондай үндеу тастады деп отыр ғой. Мен бұл ситуацияға кіріп тұрған жоқпын, жай мен просто Айжаннан сұрағым келіп тұр да. Неге сұрағым келді? А бір нәрсе білесің ба? Білетін болсаң айт. Неге сұрағым келді? Маған қызық болып тұр. Жауапкершілік пен қызғаныштың не қатысы бар, Жансая? Жансаяның осы көзқарасы бір қорқытып отырсың ба, Жансая? Венера ханым маған айтады, жарнаманың кезінде мен Ұлықбек екеуіңді қосам қазір дейді маған. Не үшін қосасың десем, мен қосам екеуің бір-бірлеріңе басқашасыңдар дейді. Қазір осы қосқым келіп отыр, потому что Ұлықбек айтса жаңа маған айтқанды, рекламада айтқанды. Ұлықбек, сен кімге не айтып жүрсің? Айта берші, білмеймін, басым батып кетті. Енді жарнама кезінде не айтқаның есіңде шығар? Жоқ, есімде жоқ. Жоқ, мына жерде Ұлықбек не істеп отырсың, өзің не істейтініңді, не кімге не айтатыныңды білмейсің ба сонда? Вообще жүрегің не болып кеткен сенің? Бәрі сия береді екен да, Жанелдің қайсысы, ой, Жанел емес, Бота, Камила, Айжан, не болып кетті жүрегің? Жансая. Үміткерге деген сыйластығың да жоқ. Дұрыс айтасың, Гүлбану. Жансая, жарнама кезінде не айтты Ұлықбек? Сөйле. Мен енді Венера ханым шынымен айтпай қойыншы, өз айтыншы, не болған, өз айтып берсінші, шын айтты, мен бастап бердім ғой. Өз айтпайды ғой ол, бастап бердім, өз айтыншы. Жаңа айтпай қойды ғой, сен айтсайшы, білсең айт. Көрдің ба жаңа не айтып отырғанын? Е, Ұлықбек, сен қашан өзі нормальный боласың, айтшы, қанша 27-ге келді жасың деген. Бір нақты қадамдарды бастайшы, ойлан. Сен бір жерден кіріп бара жатырсың ба? Иә. Ойланып сөйлеші.
Ойлан сөйлеп отырмын сен. Маған ақыл айтпай қойшы. Айтам сен ақылың сол ақылға сай болып тұр ғой. Шын мен айтам мен саған. Сен бір жерге кіріп баратын ба, қалай жүретін? Баратыр, я. Жоқ, жігіттер, қыздар провокация бере алғандай берілмеңдер бір-бірімен ерегес болай. Бұл жерде жансай ойнап отыр ғой енді, бірақ бұл жерде бота вот сен айтшы, что ты хочешь от Ұлықбек? Өткені сен қадам жасайсың да, потом Ұлықбек жасағанда. Әуелі жарнамада не айтқанын біліп алайықшы, жансай. Просто не істеген ғой жаңа, кеп отсам, қолым бәрі қып-қызыл болып тұр да. Әйтіп құрсыннан кім тістеген қып-қызыл болып тұр. Мен де байқадым, айтпақшы, қолы жаңа тістеуледі, сұрайын деп ұмытып кетіппін. Енді как обычно Камила хан менің ойымда тек қана бота, бота тістеді ма, бота тістеді ма десем, жоқ дейді де, бота емес дейді, сосын мен бүйтіп қарап тұрдым да, шұғыл тістеді ма жағында отырған деген ғой. Жоқ дейді де, соны кім тістеді десем, Айжан тістеді деп мәз да ғой. Мен ондай болған жоқ, менің қолын көрген де жоқ қызарған. Вот сол өзі айтып отыр да, Айжан тістеді деп. Сен бір түрлісің, Ұлықбек. Кім тістегенін айтса, жүн тұмағын ол. Жо-жо, мен істеп. Сен ба тістеген? Енді одан кейін не үшін ренжисің онда? Ұлықбектің айтып жатқанында да бір жан бар демек. Мен ренжіп жатқан жоқпын, мен оған айтып жатырмын. Неге қазір отрицать етіп отырсың деп, жарайды, ұнатсаң, оны былай ашық айтқаннан да не бар? Жоқ, әлі ұнатам, ұнатпадым деген сұрақ болған жоқ, ол жауап берген жоқ. Бірақ айтып жатқаны мынау. Мен жалпы Ұлықбекпін. Мен жалпы бір қадам баспаймын қыздарға. Өздері басса басат, бір байқадым, бота тарапынан бірдеңе болғанын, хабарластым соны білуге, анықтауға деп жатыр. Дұрыс қой демек, е? Сен бірінші ұнатып бастадың ба? Жоқ, мен. Енді ол деген, қалай түсіндірсем болады, мен жай ғана қалжыңдап ойнаймын, ол қалжыңдап серьез қабылдайды, қабылдамайды, ол өзінің проблемасы, и оның не үшін түсенін бағана прям қатты андай ғып, қытықтап солай істеді, сосын қолын ұстап тұрған кезде, мен қолын алып істеп алдым, мен қолын ұстап тұрған кезде, екі қолымда бос емес болды, мен істеп алдым. Бота, онда проблема сенде ғой деймін қызым ау. Жігіттерге соншама қалай отношение жасайсың, что олар сен сезім бар деп. Мүмкін тогда басқалар да мына қыздан мен де мына қыздан маған да сезім бар. Может, ты легко ведешь себя, поэтому солай ойлайды жігіттер. Может, дело в тебе. Өйткені ты манипулятор. Жақсы, сен манипулятор. Мен былай айтпай ақ қойшы, Бота, мәселе қазір сенде, сен қыз баласың. Легко ведешься деген әңгіме Ұлықбекке қатысты сияқты меніңше бұл жағдайда. Жоқ, енді ол допускать етіп отыр ғой, Бота. Нет, получается, я просто дирижер. Я просто дирижер. Ты неудачный дирижер, жаным ау, неудачный, потому что Ұлықбек саған сезім білдірген жоқ, бірсе саған звондады, что ты хочешь, сезім бар ма деген. А сен қайдан білесің, сен тыңдадың ба, конференцияда болдың ба? Білдірді сезімін. Мирас, Мирас. Сен ана образда отырып алдың да, Бота, ана бір періште, да меня все любят, да меня все хотят дегендей. Бірақ саған жараспайды жаныма, шықшы ол образдан, Ұлықбекті сезімі да жоқ саған. А сен қайдан білесің? Может, саған бар шығар сезім? Енді Бота, просто сен ондай шеттен... Мына жерде, Бота, шынымен де, сен алдында айттың ғой, Ұлықбек маған ұнамайды деп. Басында жігіт шынымен де саған көз қырын салды, бірақ сен оған взаимностью жауап берген жоқсың. Бірақ неге онда қолын тістеп, сонда кез барлық жігіттің қолын тістемейтін шығарсың енді? Қолым бос емес болса тістеймін, қолымды қатты ұстап. Бұл жерде Камила ханым, менде мынандай сұрақ та, сенде үміткерім бар, басқа жігіттің қолын істеп жүрген қалай кетіп жатыр негізі? Это вообще честь деп тастау болса деген нәрсе бар ма? Осы жерде неге шұғыл әпкесі әңгіме айтпайды оған? Почему у нее есть үміткер, она кусает другого мужика за руки? Шұғыл атады де, әпке. Өте дұрыс айтасың Айсан жан. Ол жерде мен нақты өзім болмадым, содан кейін ештеңе айта алмай отырмын. Көзін көрген де жоқпын, сендер айтасыңдар, жанына шықпайсың. Шұғыла, бұл жағдайды көрудің өзі қажет емес, бұл жағдайды естудің өзі жеткілікті. Өзге ер азаматтың қолын тістеу. Хорошо, Ұлықбек қысып ұстап алған шығар, содан кейін босату, өзін босату мақсатында тістеген шығар енді. Жоқ, негізі шұғыла, сен кішкене әділеттің дейсің ғой. Шұғыла, сіз осы әңгімеге өзіңіз сеніп отырсыз ба? Мен білмеймін ғой. Қатты ұстағаннан кейін деп не құлдықта ұстап отыр ма, не болды? Қасында адамдар бар, қаншама адам жүр қастарында. Мен білетін Ұлықбек ешкімді қысып ұстамайды. Ұлықбек ұстайды. Мен Ботаны контролировать. Ол жағдай қай жерде болды, Бота? Қатысушылар бөлмесінде. Қатысушылар бөлмесінде. Мен Ботаны контролировать. Сіздердің қастарыңызда кім болды ол кезде? Ой, білмеймін, байқамадым. Демек адамдар болды. Иә, болды. Олардың көмегіне жүгінуге де мүмкіндік болды. Ойлаймын, мен андай күшпен ұстап, шынымен сіз айтқанда құлдықта ұстап отырған жоқ, біз қалжыңдасып ойнап отырды, и қолымды қатты қысып жіберді. Қаншалықты сен үшін норма өзге ер азаматтың қолын тістеу? Бәлкім ол маған ұнайтын шығар. Бәлкім не?
Бәлкім маған да ұнайтын шығар Ұлықбек. Осы жерде шарт деген нәрсе қайда қалды? Неге үміткерің бар болып, қыз бала болып, мына жерде әділет тапит етіп, зачес достоинство тапит етіп, неге үміткер болып тұрып, басқа жігітті қолдайсың? Ай, кездеспеді, шартты бұзбады. Факт в чем? Факт в том, что у нее есть үміткер, она кусает за другого мужика за руки. Сен сияқты мен ешкіммен сыртта кездеспедім, мен біреумен бір нәрсе мутитеткенім. За себя отвечай. Потому что хорошая не да, сендерде хорошая қыздарда. Қыздарда хорошая позиция да, білген істеп алады да, істеп алады сосын. Жігіттер неге қорғанмайсыңдар? Жігіттер қайда, намыс қайда, әділет қайда? Өйткені свои бревна не замечаете, когда косячите, девочки. Айс, во-первых, ол кешір, бірақ та басқа қыздарға қарағанда кездесіп жүрген жоқ, басқа түнеп жүрген жоқ. Ол тек қана флирт болды. Біз оны білмейміз, Назик. Бір-біріне ашыл кететін шығар. Біз оны білмейміз. Біз оны білмейміз. Из-за того, что біз білмейміз, сенде білген істеп алады. Қыз ұнатам деп мойындап отқан сияқты. Бірақ жігіт жанағана мен ұнатпаймын деді. Солай болып жатыр ма? Ойлан, Ұлықбек. Ұлықбек, өшірі шыңында айтсайшы енді. Кішіңде не бар, конкретно айт. Солай айтам, Камила ханым, қашаңы торымыз болып жүре бересің? Ұлықбек, маған қараш, қашаңы торымыз болып жүре бересің? Бір қыздан айрылдың ғой, енді екіншісінен қараш, саған жаңа ғана мен сұрақ қойдым ғой. Сезің бар болса айт деп отырмын. Қызың саған қазір айт, қыздың өзі мойындап отыр. Сен бәрін айтсаш, сен айтып отырсың қазір қараш. Сен қазір бәріне ренжіп отырсың. Позор, митак шашылды, позор, митак. Позорыңды ешкім шашып отқан жоқ. Сен өз позорыңды өзің шашып отырсың. Бітеміз-ау, қыздар, жігіттер, мына ботқа не болып кетті? Ұялып отырмын, шынымды айтайын, Аружанның алдында. Ыңғайсыз жағдай болып жатыр Аружан, иә? Бірақ өзіңізде бір жігіттің ынтасын көрмей, жалпы тоқтатуға келген сияқтысыз ғой. Мен басында уже ұнатпай айтып қойғанмын негізі. Ұнатпағанымды. Айтатын сөзіңіз бар ма Ұлықбекке? Ұлықбек, жарайды, біздің сөзіміз саған сөз емес, қатысушылардың сөздерін де елеп отқан жоқсың. Бәлкім сені сыйлап келген үміткердің сөзіне бір назар аударарсың? Айт бар ма айтарымыз? Меніңше, өзіне не керек екенін біліп алу керек сияқты. Өзіне не керек екенін білмейді, үйленуге дайын емес. Мне кажется, 27-ге келді, бірақ жас сияқты да. Сөз нақты сөз айта алмайды. Наған жоқ. Қажет емес дейсіз ғой ары қарай. Меніңше жалғастырудың не қажеті бар, Венера? Келісемін, Ками. Аружан, сізге келгеніңіз үшін рахмет. Махаббат алаңында барынша көрдіңіз, үміттеніп келдіңіз. Енді өкінішке орай үмітіңіз ақталмады. Сіздің ер азаматыңыз екеніне кішкене өкінішті болып отыр, себебі басында айтты ғой, жауапкершілігі жоқ ер азамат екен деп. Жоспарынан мүлдем басқа бағытқа қарай кетіп қалатын ер азамат деп. Таныстық осы жерде тоқтады. Иә. Рахмет сізге көп-көп, Аружан. Рахмет. Аружан, шығарып салсақ.